Опмай опмай жарыққа шыққалы Азия мен Бақайдың шығармашылығы қайта жанданғанды. Бірақ екі топтың кезекті жобасы олар ойлағандай табысты бола қоймас. Бұл әріптестердің пікірі. Отандық шоу-бизнес өкілдері қос ұжымның келесі қадамын шалыс басқанын байқаған. Опмай опмай орындаушылардың кезекті клипі бұл. Бейнебаянда кредиттен шаршап, шашағырған клиент те несиесін жабу жолында Қытайдың ала дорбасын арқалаған азаматтар да бар. Қоғамды қарызға батырған мәселені желеуеткен жігіттер жаңа ән арқылы той томалақтағы сұранысты да арттыруды көздеген секілді. Опмайдан ырғақтырақ болады бұл ән. Ең қызығы. Одан да ырғақтырақ, одан да көңілдірек, одан да күлкілі болады деп ойлаймын. Ал опмайдың ізін суытпай темірді қызған кезде соғуды құп көрген әншілердің әрекетін әріптестері әбестікке балап отыр. Ауқатты бір той томалаққа барып атың ұшқа кредит деп тұрсаң, не айтып тұрсың деп құп шығуы да мүмкін. Сол себепті ол бір белгілі бір ортаға арналған ән болатын сияқты меніңше. Тыңдадым мен ол әнді, білемін. Бүгінгі жұрттың жай-күйін ән арқылы дөп басқан бойзбендтерге шоу-бизнестің өзге өкілдері разылығын білдіргенімен, олар көтерген мәселенің толықтай шешілеріне сенімді емес. Адамның жанына жара болып жүрген тақырыпты қозғап, ой сала білсе, онда бұлардың жетістіктері, көздеген мақсаттары. Бірақ дегенмен де болса да әнмен немесе сіз боп, біз боп қоғамды өзгерте алмаймыз. Болып жатқан нәрселердің ағымын, бағытын біз өзгерте алмаймыз. Біз ең бастысы өзекті мәселелерді қозғауымыз керек шығар. Әркімнің бойында, ойында бар проблемаларды әйтеуір астарлап әзілмен жеткізсең сол қызығырақ сияқты. Азия мен Бақайлықтар шығармашылық тандемін трилогиямен түйіндемекке бекінген. Қос топтың әншілері талқыға салар кезекті әрі өзекті тақырыпты әзірге құпия ұстауда жөн көріп отыр. Сен де алма, мен де алмаймын.